Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары жариясы мен Алия Зейнабзен қызы сурда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Қазақстанның Аустриядағы елшісі Вена қаласындағы халықаралық ұйымдар жанындағы тұрақты өкіл Мұхтар Тілеубердіні қабылдады. Президент Аустрия мен Венадағы салалы халықаралық бірлестіктермен ынтымақтастықты одан әрі дамыту қажеттігін тапсырды. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев дипломатқа Қазақстанның серіктес мемлекеттермен екі жақты және көп жақты форматтағы өзара қарым-қатынастарын нығайту жөнінде бірқатар тапсырма жүктеді. Әлемдік тәжірибеге сүйене отырып, отандық кино индустриясын жаңғыртуға жет. Мемлекет басшысы кинорежиссер Тимур Бекмамбетовты қабылдап, еліміздегі кинематография саласын дамыту жайын талқылады. Себебі ол дәстүрлі мамандық иелерін цифрлық креативті индустрияға қайта даярлау бойынша сәтті жобалармен көзге түскен. Қасым Жомарт Тоқаев саланы дамытуға және шетелдік мамандарды тартуға кинематография туралы заң мүмкіндік беретінін айтты. Я верю, что в каждом, даже самом дальнем. Мен еліміздің әр түкпірінде дарынды жастардың барына сенімдімін. Біз Қазақстанда киноның жаңа тілі Screen Life-ты дамытуға үлес қосамыз. Ол біздің экран әлеміндегі цифрлық өміріміз. Өйткені көп уақытымыз компьютер алдында өтіп жатыр. Міне президент екеміз осыны өнер арқылы қоғамға жаңаша жеткізу жағын талқыладық. Биыл 3 миллион 900 мыңдай оқушы сабаққа барады. Елде 154 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Соның 52-сі білім күні ашылуға тиіс. Бірақ кейбірінің құрылысы оған дейін аяқталмай қалу қаупі бар. Премьер-министр оқу жылына дайындықты пысықтауға арналған үкімет отырысында осы мәселені басты назарда ұстауды тапсырды. Бір қуанатына биыл барлық бастауыш сынып оқушылары мектепте тегін тамақтанады. Сонымен қатар балабақшаларда аз қамтылған отбасылардан шыққан 97 мың балаға да тамақ тегін. Толықтырайық, әріптесім Рухани Асқар баяндасын. Кей өңірлер жаңа мектепті қолданысқа беру мерзімін кешіктіріп жатыр. Жауаптылар бұл мердігерлердің жауапсыздығы дейді. Салдарынан 1 қыркүйекте ашылуы жоспарланған 15 білім ордасы бұл қуанышты уақытылы тойламауы мүмкін. Сонымен қатар 14 мектептегі жөндеу жұмыстары әлі аяқталар емес. Жалпы жаңа оқу жылы қарсаңында 260 орта мектепте күрделі жөндеу жүріп жатыр. 1 қыркүйекке дейін 194 нысанды тапсыру жоспарланған. Ал қалған 66 мектептерді жөндеу жұмыстары өз мерзімінде, белгіленген мерзімде аяқталады. Дегенмен министрліктің жүргізген мониторинг шеңберінде Ақмола, Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында жөндеу мерзімінің бұзылу тәуекелдері анықталып отыр. Жыл соңына дейін тағы 102 мектептің іске қосылуы апатты жағдайдағы 12 және 3 ауысымды 29 білім ошағының мәселесін шешуге тиіс. Жаңа білім ордасын мыңдаған оқушы аса күтіп жүр. Осы бағыттағы жұмыстарды күшейтіп, жаңа мектептердің іске қосылуын қамтамасыз ету қажет. 180 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Бірақ мұнда да жұмыстардың уақытында аяқталмай қалу қаупі бар. Нормаға сәйкес барлық құрылыс жұмыстары жаңа оқу жылының басталуынан 2 апта бұрын аяқталуы керек. Оқушылар таза әрі бояу иісі жоқ сыныптарға келуі тиіс. Премьер-министр білім беру объектілерінің қауіпсіздігіне немқұрайлы қарауға жол бермеу керек деді. Айтуынша, бүгінде олардың барлығы бірдей қауіпсіздік талаптарына сай келмейді. Мектептердің 30%-дан астамы әлі күнге дейін полицияның жедел басқару орталығына қосылмаған. Білім беру ұйымдарының бейне бақылау камераларын жедел басқару орталықтарына және кезекші бөлімдерге қосу бойынша жұмыс жүргізілуде. Бүгінгі таңда осы жұмыс мектептердің 83% аяқталды. Нашар жағдай Алматыда 50%, Атырау 70% және Қарағанды облысында 74%. Сонымен 1 қыркүйекте 3 миллион 900 мың бала мектепке барады. Оның 364 мыңы партаға алғаш отырады. Жыл сайынғы әлеуметтік көмек мәселесі де назарда. Биыл аз қамтылған отбасылар мектеп киімі мен кеңсе тауарларын алу үшін бір балаға 40 мың теңгеден қаржылай қолдау алады. Рухани Асқар, Ербол Дайыров, Арман Ақшабаев, Хабар 24.
Талдықорғанда әскери ұшақты ұшуға дайындау кезінде снаряд жарылды. Майор шеніндегі әскери қызметкер сол жерде көз жұмған. Тағы бір сарбаз ауруханаға жеткізілді. Авиациялық базадағы қайғылы жағдайды қорғаныс министрлігі хабарлады. Оқиғаға қатысты тергеу басталған. Қарулы күштер қолбасшылығы мен жеке құрам қаза тапқан әскери қызметкерлердің туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтады. Осы Жетісу облысында жауыннан кейінгі қалпына келтіру жұмыстары аяқталды. Ешкөлмен және Абай ауылындағы төтенше жағдайға байланысты құрылған штаб жұмысын тоқтатты. Департамент қызметкерлері және ұлттық ұланның сарбаздары әскери бөлімге қайтты. Қазір екі елді мекенде жергілікті атқарушы органдардың мамандарынан жасақталған 100-ден аса адам жүр. Олар тұрғындарға көмектеседі. Көше бойын тазалап қалыпты жағдайға келтіруге кіріскен. Оннан аса техника жұмыс істеп жатыр. Жалпы 4 күн ішінде 120 аула тазартылып, 300 текше метр лай шығарылған. Көп-көп рахмет, Алла разы болсын. Енді қолдарынан келген көмектерін көрсетіп жатыр. Табиғаттың апаты ғой, ешкім енді сұрабаған жоқ оны. Рахмет. Бүгін мынаны тиіп әкетсе, енді содан кейін бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Сұраптаның аяғында шығынын есептейміз. Біз облысқа береміз. Сол облыстан біз қанша қаражат болады, қалай көмектесек, нұш комиссиямен шешіледі. Қазіргі күнге бұрынғы толған арықтардың бірін қайтадан тазалап жатырмыз. Көңіл-көңіл каналдарымыз бар, келесі жылға соның бәрін тазалаймыз, проект жасап жатырмыз. Келесі жылға көктемге соның бәрін біз тазалап бітірсек деп отырмыз. Маңғыстау атом энергетикалық комбинатында істен шыққан екі энергоблок жөнделіп жатыр. Мамандар екі ауысым бойынша күні-түні қызмет атқарады. Жылу электростанциясына аймақ әкімі Нұрлан Ноғаев пен энергетика министрлігінің өкілі барып, апат салдарын жою жұмыстарымен танысты. Қазір нөмірі бірінші энергоблок қазандығын қалпына келтіру жұмыстары аяқталуға жақын. Шамамен 9 метрдей құбыр жаңаланған. Жалпы Маңғыстау облысында бүгіннен бастап елді мекендерде жарық кесте бойынша 3-тен 5 сағатқа дейін ажыратылып отыр. Бұл шектеулер шамамен апта соңында МАЭК кәсіпорны толық қуатына шыққан кезде алынады. Дағыстандағы жанармай құю станциясында болған жарылыстан кейін тағы 8 адамның мәйіті табылды. Қаза тапқандар саны осылайша 35-ке жетті. Оның ішінде үшеуі бала, күйік шалған 102 адам ауруханада жатыр. Дағыстан басшысы Сергей Меликов 15 тамызда елде аза тұту күні деп жариялады. Марқұмдардың отбасына 1 000 000 рубльден төленетін айтылды. Өрт сөндірушілер үйіндіні әлі аршып жатыр. Түндегі жарылыс кезінде жанған отын 50 метр радиусқа жайылған. Қазір қылмыстық іс қозғалған. Жанармай құю бекетінің иесі ұсталып, тергеліп жатыр. Мьянмада лай көшкіні жүріп, нефрит өндіру шахтасын басып қалған. Оқиға кезінде жер астында нақты қанша адам болғаны белгісіз. Өйткені шахтада өзгелдерден заңсыз келген мигранттар жұмыс істеген. Әзірге анығы 30-дан астам іздестіріліп жатыр. Бұл мезгіл өңірде жауын шашын маусымы болғандықтан нефрит өндіру жұмыстары уақытша тоқтатылған. Бірақ көбі бұл ескертуді елемесе керек. Жалпы Качин штатында лай көшкіні жиі болады. 2020 жылы бұл аймақта осындай себеппен 170-ден аса адам көз жұмған екен. Жапонияның Хансю аралына лан тайфуны жетті. Жел күшейіп, нөсер селдетіп жатыр. Лай көшкіні жүру қаупі бар. Сондықтан 26 мың адам шұғыл эвакуацияланды. Қауіпсіздік үшін жүрдек пойыздардың қозғалысы тоқтады. Мыңға жуық әуе сапары кейінге қалды. Мамандар тайфун ертең Хоккайдо аралына жетеді деп болжап отыр. COVID-19 әлі де қауіпті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай мәлімдеме жасады. Эрис атаулы жаңа штам тез тарайды және өте жұқпалы дейді ғалымдар. Мутацияланған дерттің себеп салдары жайында тілшіміз айтады. EG5 немесе Эрис коронавирустың жаңа штамы. Оның белгілері бұған дейін көпке мәлім болып үлгерген омикронмен қатты ұқсас дейді ақхалаттылар. Эрис алғаш рет 2023 жылдың ақпанында анықталып, қазір 51 елге таралып үлгерді. Оның ішінде Қытай, Оңтүстік Корея, Жапония және Канадада көп тараған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемдегі коронавирустың оң сынақтарының 17% Эрис штамының белгілерін көрсетеді. This is not a dominant variant worldwide. Штамның таралу қарқыны алдағы уақытта өседі. Дертті бақылау оңай емес, себебі вирустың ошағын дәл айту мүмкін болмай тұр. Ғалымдардың пайымынша анықталған вирус денсаулыққа аса қауіп төндірмейді. Дегенмен өзге дерті бар адамдарға тесттен өткен абзал. Өйткені мутацияланған вирустың денсаулыққа қалай әсер ететінін болжау мүмкін емес.
Көптеген елде соңғы жылдары ковидке қарсы сақтық шаралары күшейтілді. Клиникалық көмек, инфекциялардың алдын алу болашаққа салынған инвестиция. Аталған әдістер ковидтің әртүрлі штамында қолданылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы пандемия кезінде қатаң сақталған аурудың алдын алу шаралары елеусіз қалып жатқанына алаңдаулы. Ұйым сарапшылары коронавирустың кез келген штамынан сақтану жолы гигиеналық санитарлық қорғану тәсілдері екенін еске салады. Сымбат Қалымжанқызы, Досхан Қораз, Хабар 24. Ел жаңалықтарына ораламыз. Алматыда қызылша белең алып тұр. Эпидемиологтар жағдайды тұрақсыз деп бағалады. Биыл наурыз айынан бері мегаполисте 1127 адамнан қызылша анықталған. Олардың 90%-ға жуығы 14 жасқа дейінгі бала. Ау арқылы тез тарайтын аурудың бұлай өршуіне эпидемиологиялық ахуалы нашар мемлекеттерден келгендер себеп болып отыр дейді мамандар. Ауруды бірінші кезекте иммунитеті төзімсіз тұрғындар жұқтырады. Көбі қызылшаға қарсы екпе алмаған. Ал вакцина аурудан сақтанудың ең тиімді жолы дейді мамандар. Ауру белгілері байқалған сәтте асқындырмай бірден дәрігерге жүгінген жөн. Негізінде қызылша өте жұқпалы ауру болып саналады. Ол өзінің асқынуларымен қауіпті деп айту керек. Қызылшамен ауырғаннан кейін ауыр түрде өтсе, оның асқынуларының бірі орта құлақ атиттейміз, асқынуы мүмкін. Одан кейін тыныс жолдары, және трахеит, бронхит, өкпені қабыну, пневмония түрінде болуы мүмкін. Ең ауыр түрлері соқырлыққа да әкелуі мүмкін, и мидың да қабуына әкелуі мүмкін. Павлодар облысында судың бағасы көтерілуі мүмкін. Бұл мәселе қоғамдық тыңдауларда талқыланды. Қазір тұтынушылар үшін ол судың бір текше метрінің бағасы 96 теңге, жаңа тариф бойынша 177 теңге болуы мүмкін. Ал техникалық судың текше метрі 34 теңге, болашақта 65 теңгеге көтеру жоспарланған. Монополист ұйым өкілдерінің айтуынша, бұл мәжбүрлі шара. Себебі кәсіпорын қарамағындағы 1000 шақырымдық коммуналдық желінің басым бөлігі әбден тозған. Ал қолданыстағы баға шығындарды толық өтеуге жетпей. Инфрақұрылымдық жаңарту және жөндеу мақсатында 5 жылдық инвестициялық бағдарлама бекітілген. Жоба тарифтерді көтеру есебінен жүзеге асырылмақ. Стратегиялық құжат бойынша 5 жыл ішінде 3 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлу қарастырылған. Тариф көтерілсе, кадр тапшылығы жұмысшылардың жалақысын көтеру мәселелері де шешімін таппақ. Айта кетейік, нақты шешім құзырлы мекемелердің сараптамасынан соң ғана қабылданады. Мероприятия сгруппированы по видам услуг. Инвестициялық жоба шеңберіндегі шаралар үш топқа бөлінген. Басым бөлігі сумен қамту, кәріз жүйелердің күрделі жөндеуге қатысты. Құрал жабдықтарды модернизациялау, арнайы техниканы жаңарту да көзделген. Стратегиялық жоспар осы жылдың басынан бері жүзеге асырылды. Биыл инвест бағдарлама бойынша 796 миллион теңге бөлінген. Сейчас хотим спросить. Тарифті көтермес бұрын монополит кәсіпорын аудиторлық қорытынды жасау керек. Оның нәтижесінде қызмет көрсету бағасын қымбаттау жөнінде шешім қабылданады. Яғни қызмет көрсетуші кәсіпорын инвестициялық жобалардың аса қажет екенін дәлелдеу керек. Әзірге бізге құжат ұсынылмады. Цифрлық технология ауыл шаруашылығының адымын ашады. Ендеше оны енгізуге не кедергі болып отыр? Дәл осы мәселе бүгін Елорда төрінде өткен жиында қозғалды. Іс-шараға ата кәсіпке ден қойған шаруашылық иелері, жоғарғы оқу орындарының оқытушылары, сарапшылар қатысты. Өңір-өңірден сала мамандар онлайн қосылып, пікір бөлісті. Басқосу инновацияларды дамыту жөніндегі ұлттық агенттіктің ұйымдастыруымен өтіп жатыр. Айта кетейік, қазір елде ауыл шаруашылығын цифрландыру бойынша арнайы топ жұмыс істеп жатыр. Сол жылдың аяғына дейін осы жұмысты біз аяқтауымыз керек. Жалпы келешекте қандай ауыл шаруашылығына кіретін салалар келешегі бар, халықаралық нарыққа бүкіл Қазақстанның мүмкіншілігін пайдаланып, табыс тауып, өнім өндіріп, сол экспортқа шығарып, ішкі нарықты толығымен қамтамасыз етіп, осындай жолдарды іздеуіміз керек. Оған әрине қазіргі жағдайға сай, мысалы, инновация еске алмай, цифровизацияны еске алмай, біз дами алмаймыз.
Елде 219 мың шетелдік автокөлік заңдастырылды. Бұл былтырғы 1-ші қыркүйекке дейін әкелінген көліктер. Олардың басым көпшілігі Ресейден кіргізілген. Бұл жөнінде Ішкі істер министрлігі хабарлады. Заңдастыру кезінде бірқатар кедергілер болды. Әсіресе қосалқы бөлшек түрінде жеткізілген көліктерді есепке қою мәселесі ұзақ қаралды. Ақыры автоконструкторларды да заңдастыруға рұқсат беріліп, 16 мың автомобильге қазақстандық нөмір тағылған. Науқан биыл қаңтар мен шілде айлары аралығында жүргізілді. Енді жеңілдетілген тәртіппен көліктерін заңдастырып үлгермеген жүргізушілерге қатысты полицейлер заң жүзінде шара қолданылады деп отыр. Талапқа бағынбаған жүргізушілерге әкімшілік кодексі бойынша 10 МРП дейді о, айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынады. Бірінші рет. Екінші рет тағы да сондай заңбұзушылық болатын болса, онда тағы да сондай айыппұл салынып, автокөліктер арнайы тұрақтарға қойылатын болады. Сондықтан автокөліктеріңізді уақытында тіркеуге қойып, төлемдерін бәрін төлеп, Қазақстанның мемлекеттік белгісімен мемлекеттік төлқұжатын алу керек. Абай облысындағы туристік нысандарға апаратын жолдарға асфальт төселіп жатыр. Өңірдегі демалушылар ең көп келетін орынның бірі Қоңыр Әулие өңірі. Бұл киелі мекенге бастайтын жолдың 50 шақырымға жуығы жаңартылмақ. Абай ауданындағы Құнанбай қорына апарар 21 шақырым жолда да құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Қазір мұнда Семейдегі тарихи өлкетану музейінің филиалы ретінде Құнанбай музейі жұмыс істеп тұр. Айта кетсек, биыл аймақтағы күре жолдарды жаңғыртуға 25 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Кішкене жолдың қиындығына байланысты кебі көбі келе алмай бір-біріне айтып жолы қиын деп, ал қазір енді биылғы жылы мынау жол салынып жатқаннан кейін ба, тіпті биылғы жыл туристтар өте керемет көп. Қазір тоқтаусыз күндіз түні мынау Ресейден, кейбір шетелден, Германиядан келген туристтарды да көрдік біз. Сондықтан бұл енді халыққа өте бір жақсы. Ағымдағы жылы Семей қарауыл, Семей қайнар тасжолының орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы шақырымы 24 шақырым, 44 шақырым, үш мердігер. Осы жұмыстар мамыр айында басталып, осы 42 айына дейін бітеді деп ойлап жоспарлап отырмыз. Күрті ауылдық округінің шаруалары кезінде 49 жылға жалға алған ауыл іргесіндегі жерлерін мемлекетке қайтара бастады. Себебі жайылым тапшы. Ақши ауылында биыл 1,5 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Толығырақ Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Күрт ауылдық округінде 100 шақты шаруашылық қожалығы бар. Мұндағы қой ешкі саны 113 мың басқа жетті. Ауыл тұрғындарының қолында 10 мың бас ірі қара, 2,5 мың жылқы бар. Мал басы өскендіктен ақшелектерде еліміздің барлық өңірлеріндегідей жайылым тапшылығын тарта бастады. Сиыр да, жылқы да, түйе де, қой мал да көбейіп қазір елдің әл-ауқаты көтеріліп келатыр. Енді бұнымен бірге қоса малдың өрісінің тапшылығы байқала бастады. Өйткені мынау ауылдың айналасындағы ауылдың қашықтығы 3-4 километр жерге, мына суға жақын жерлердің көпшілігін жеке қожалықтар өздеріне алған. Ауылдың малы қазір кішкене өсіп көбейгеннен жерге сыймай жатыр. Енді ол жерді жайылымдық жер тарылып кетті. Сол себепті қазір мына күнбатыс жағымыз дейміз, осы жақта міне 4 шаруа қожалық бар. Олармен келісім сөздер жүріп жатыр жерді қайтару бойынша. Оның біреуі қазір келісімін беріп отыр. Бірақ біздің өзіміздің тарапымыздан ол кісіге біз басқа жерден жер тауып беруіміз керек, біз яғни жерін ауыстырады. Сонда жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Күрт ауылдық округінде биыл пайдаланылмай бос жатқан 1,5 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Соның арқасында Ақшидегі жайылымдық жер көлемі 4,5 мың гектарға жетті. Бірақ ол да аздық етіп отыр. Әсіресе сиыр малына жайылым тапшы. Зеңгібаба төліне еңгемі 8-10 шақырымға дейін өріс керек. Табын мен қой кезектегі мал шаруа қожалықтарының жеріне жиі кіріп біте береді. Сол себепті жергілікті атқарушы билік өкілдері ауыл іргесіндегі шаруашылықтарды елді мекеннен еңгемі 10 шақырым жерге көшіру туралы шешім қабылдады. Егер де қандай да бір қолайлы жер телімін беріп жатса, неге көшпеске? Шыққан құнымызды электростанциясына, сосын жаңа қоражайға шыққан компенсация берсе, болады қарастыруға варианттар. Өзіміз де қара халықтың адамымыз ғой бізде. Осы мал үшін деп, тіршілік үшін деп отырмыз ғой. Келісім болады.
Ерлан Кемербаев 10 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысып келеді. Қожалығында 200-дей қой, 50 бас жылқы ұстайды. Шаруа ауылдың кезекпен бағылатын бір атар қойын 2 жылдан бері өз құдығынан күннен алынатын қуат көз арқылы шығатын сумен тегін суғарып беріп отыр. Әкімдіктегілер оған ауылдан қашықтау жерден жайылым тауып беруге дайын. Билік өкілдері шаруаға өтемақы төлеудің өзге де жолдарын ұсынып отыр. Бизнес проекті не бар, мысалы, құдық шығарамын, құдық қаздырам, су қаздырам деген болса, соны мүмкіндік болса, жағынан ба, әлде басқа жағынан ба қарастырылатын шығар, базымшене. Болмаса, мынау өзінің салған қоражайын бәрін мал бордақылауға алаңы деп, сол жерге жерін жағы, 2 гектар, 3 гектар жерін тастап кетуге болады. Ондай да жолдар бар. Осылайша ауыл тұрғындарының өрісі біртіндеп кеңейіп жатыр. Алматы облысы бойынша биыл пайдаланылмай бос жатқан 40 мың гектарға жуық жайылымдық жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, Жеңіс Әбдірешев, Хабар 24, Алматы облысынан. Маңғыстау облысында қазақ-өзбек жауынгерлері бірлескен жедел тактикалық жаттығу өткізді. Бұл қанжар 2023 бағдарламасының екінші кезеңі. Шара аясында әлем елдерінде есірткі және қару-жарақ тасымалымен шұғылданған содырлар базасы жойылды. Осылайша әскерлер аптап ыстық пен дауыл кезіндегі ұрыс тәсілдерін пысықтады. Авиация бронды техникалардың қолдауымен өткен арнайы жаттығуды қос елдің қорғаныс министрлері бақылады. Бағдарлама жоспарына сәйкес ұшқысыз ұшу аппараттары Маңғыстау өңірінің Өзбекстанмен шектесетін шекара бөлігінде содырлары базасын анықтады. Арнайы жасақ әлгі аумаққа вертолетпен жетті. Террористік топ бекінген жерге парашютпен түсіп, заңсыз қарулы құрылымдарды жоюға кірісті. Бұл оқу-жаттығудың басты мақсаты ол шекарадағы заңсыз қарулыған топты бірге іс-қимыл ете отырып, олардың күшін жою. Және де бұл жерде бір-бірімізбен тәжірибе алмасу болып табылады. Содырлар топ орналасқан база қошалған соң жаяу әскер, армиялық авиация және бронды машиналардың қолдауымен шабуылға шықты. Көше ұрысына дағдыланған жауынгерлер қарсыластың қашып құтылуына мүмкіндік бермеді. Ғимараттардың әр қабаты мұқият тексеріліп, есірткі мен оқ-дәрі қоры тәркіленді. Құралы күштерімізді олып орылеткен ислам. Екелдің қарулы күштері шекарада алмағы ғайып террористік қатер туындыған жағдайда бірлесе әрекет етудің бірыңғай алгоритмін әзірледі. Жалпы бұл шара Орталық Азия өңірінде әскери қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған. Мейлінше шынайы жағдайда өткен жаттығуда содырлармен түнгі мезгілде шайқас тәсілдері пысықталды. Танктер, артиллериялық және зениттік кешендері жау шебіне оқ жаудырды. Командалық штабтық оқу шарасының алғашқы кезеңі 2 апта бұрын Өзбекстанда өткен болатын. Ақтаудағы оймашы полигонда жалғасқан ұрыс қимылдарына бауырлас мемлекеттердің қорғаныс министрлері жоғары баға берді. Талғат Исламов, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар осылай болды. Лайн тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.